Сәлеметсіңдер ме балалар? 74-ші сабақ ө дыбысымен әрпін жалғастырамыз. Ең алдымен каналға тіркелуді ұмытпа. Сонымен ө әрпі бізде дауысты дыбыс. Дауысты дыбысты біз созып айтамыз. Кеттік балалар, бірге оқиық. Ө, өріс, өрік, өмір, көмір, көлік, көкек, көрме, көрпе, көрші. Міне балалар, осылай буындарды қосып оқимыз. Келесі салыстырып оқы. О әрпі мен ө әрпін қай кезде қалай айтылатынын оқиық балалар. Ор, өр, оң, өң, он, өн, бол, бөл, жон, жөн, сол, сөл, тол, төл, тос, төс, шол, шөл. Жақсы балалар, келесі тапсырма салыстырып айт. Суретте не көріп тұрсыңдар балалар? Көмір. Көмір қара, ал бор ақ. Өрік тәтті, ал лимон қышқыл. Сонымен бұл жерде ө әрпі кездесіп тұрған сөздер көмір және өрік екен. Балалар, енді салыстыратын сөздерге қарайық. Қара, ақ және тәтті, қышқыл деген сөздер бір-біріне мағынасы қарама-қарсы болып тұр екен балалар. Сонымен балалар, келесі тапсырма орны ауыстырылған сөйлемдерден мәтін құрауымыз керек екен. Бірінші, арқаңдағы не? Өркеш қой. Өркеш саған не үшін керек? Балалар мінсе құлап қалмас үшін. Міне балалар, сөйлемдерді осылай орнына қоямыз. Сонымен келесі тапсырма суреттерге назар аударайық. Қандай фигураларды көріп тұрмыз балалар? Үш бұрыш, дөңгелек және төрт бұрышты көріп тұрмыз. Енді біздің сызба нұсқамызға сәйкес келетін қай сөз сәйкес келеді? Үш бұрыш, дөңгелек, төрт бұрыш дегеннің ішінде бізге дөңгелек деген сөзіміз дыбыстық талдауымызға сәйкес келіп тұр екен. Онда буынға бөліп көрейік. Дөңгелек. Дөңгелек сөзі үш буынды сөз екен. Және құрамында ө әрпі бар екен балалар. Жақсы, олай болса соңғы тапсырма сөйлемімізді жазып аламыз. Кім келді? Көрші. Сонымен бұл жерде ө әрпі көрші деген сөзде кездесіп тұр екен балалар. Жақсы балалар, сау болыңдар. Дәптерлеріңе жақсылап жазып алыңдар. Каналға тіркелуді ұмытпаңдар, жарай ма?